Мен Майнкрафт Пром. Ондаша бүгін біз бірінші серия, менің выживаниедан бірінші сериям болады. Бұл жолы мен, жарайды. Достар, жаңағыны көрген шығарсыңдар, ол кішкене Майнкрафттың сондай баг болады, өзінің ошибкалары, білмеймін. Мен телефонымнан или жоқ, мен телефоным емес, мен достарымда да болған, мен көрген бір досымнан. Қазір бұл баг енді ғана жойылды. Так. Мен қазір бірінші сериямды түсіріп жатырмын, білмеймін, качествосы қандай екенін, достар. Качествосына ренжімеңдер, мен видеомды толығымен көріңдер. Қызық болады деген ойдамын. Так. Ондаша біз кеттік, так. Бұл жерге мен не қостым? Бұл жерге мен модтарды қосқанмын. Сендер ол модтарды көресіңдер. О, шыға салысымен бір опыт таптық. Бұл да мод шығар, білмеймін. Әйтеуір бір модтарды қосқан. Бір, мен бір модты білем. Короче, қосқан бір модымды есіме түсіріп алайын қазір. Так. Иә, Лаки Блоктың бір модын қосқам, сондықтан мен лаки блоктарды іздеуге кеттім. Егер қазір мен лаки блоктарды сындырамын, сонан кішкене заттар аламын, одан кейін анау, білмеймін, жаңағы немене дейді, радужный пустыня ма, соны сол. Білмеймін, әйтеуір сол пустыняны көреміз, біртүрлі екен, өзі түрлі түсте болып кеткен. Сол жаққа барамыз қазір, ол үшін маған бару үшін лаки блоктарды іздеу керек, ол осы жақтардан спавнить етеді, білмеймін, ол сирек кездеседі, ол лаки блоктар спавнить ету керек. О, о, мен бір нәрсе көріп тұрмын. Точно, лаки блок. Так. Опыт. И... О, достар, қараңдар. Шыға салысымен, шыға салысымен, Майлерфет маған жазып еді. Шыға салысымен деп. Уже шыға салысымен лаки блоктың модын қолданып, достар, алдық және кеттім мен келесі лаки блокқа дейін қазір барып алайын. Міне, достар, қазір келесі лаки блокқа келдік. Мен неге өйтіп видеоларымды экономить етіп жатырмын? Өйткені менде қазір интернет жоқ, тегін интернет. Ол жай істейді. О, достар, менің жолым болғыш екен, қараңдар. Топор, починка ден дейді. Ну, жарайды. Менің жолым болды бұл жол. Енді мен не істеймін? Так, о, тамақ, тамақ. Иә, дұрыс ойлап тұрмын мен. Қазір маған тамақ керек. Қазір, достар, маған тамақ керек. Тамақ тамақ тауып аламын, содан кейін барып сендерге лаки блоктарды ашамыз көптеген. Одан кейін барып біздің приключениеміз жалғасады. Біз осы островтан бастадық. Уже шыға салысымен, достар, осындай ловушкаларға түсіп қалмаңдар. Қараңдар, қазір не болатынын. Кішкене дәлдейсің. Ой, дұрыс тимеді. Көрдіңдер ме? Бұны бассаңдар, қолмен ұстасаңдар, сендер өліп қаласыңдар. Алмазный бронямен болсаңдар, тірі қалатын шығарсыңдар, білмеймін. Әйтеуір мен железниктің, зачарованный железник, тоқтаңдар, оқиықшы. Защита и огня, иә, отқа шыдамды дейді тұр ғой. Енді бізде не заттар бар, бірақ бізде тамақ жоқ, достар. Тамақ және бізге кирка керек, өйткені ол жақта көп золото болады, мен білем. Баяғыда достармен ойна, баяғыда өзімнің достарыммен ойнаған кезде мен осы биомға келмегелі көп болды, достар, шын айтамын, көп болды. Қаншама уақыт өтті уже мен осы жақта ойнамағаныма. Бір или 2,5 или 2 жылдай, бір жыл өтті, короче, достар. Осындай неде бір жыл ойнамадым, осындай неде, осындай түрлі түсті пустыня сияқты осындай жерлерде бір жыл ойнамадым, шынымды айтсам, өйткені мен көп келмедім мындайды, ойламаппын да және видеоға түсірмедім, даже достарыммен де осы жерде ойнамағам. Бір жыл ойнамадым әйтеуір, одан кейін қазір уже ойнап жатырмын, сендерге көрсетіп жатырмын. Білмеймін, әйтеуір мен деревня шығады деп ойлағанмын, бірақ сендерге деревняның орнына осы не шықты? Сид. О, деревня шықпаған, достар, шын қалай ол сонда, түсінбедім. Мен интернетім қосулы емес. Менде деревня шықты. Так, мұнда мында түсеміз. Кеттім мен. Екі деревня шықты, мәссаған. Қалай сонда, достар? Бұл совпадение ма? Мен сендерге үнемі видео түсіргенде менің жолым болады. Ал сендерге қазір деревняға барайын. Мә, достар, мынаны қараңдар, қандай әдемі көрініп тұр. Бәрі әдемі көрінеді. Так, енді бұл жерде екі дерев, бір дерев, о, екеуінде де кузница бар екен. Так, онда кеттік заттарды алуға. Достар, білмеймін, әйтеуір совпадение ма, не екенін. Мен, вау, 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 шыға салысымен осындай заттар күтеді деп ойламағам. Бұны мен сендерге даже мұндай түсіруді де ойламағам. Білмеймін, әйтеуір мен мұндай, осындай видеолар сендерге түсіремін деп ойламағанмын. Мысалы, мынандай деревня шығып қалады. Мен бұны өтірік істеп жатқан жоқпын енді, өтірік, әдейі сендерді розыгрыш сияқты, ондай емес, ештеңке емес, бұл шынайы өзі шығып тұр. Так, қазір ана кузницада золото болады деп мен ойлап тұрмын. Точно золото болу керек, точно золото болатын шығар, қазір көреміз. Так, бұл ескі сияқты, өйткені жабық. Точно золото болады, достар, қараңдар, қараңдар, қазір точно золото болады. И ну, точно золото болады, точно таптым, точно золото болды. Бірақ бір-ақ золото, ол не керек, жетпейді. Бір нан, екі алма. Охо, шыға салысымен байып кетесің, Майнкрафт ойнап жатырсың, шыға салысымен байып кеттің. Так, енді менде не жоқ? Болды, бір шлем болса болды, қалған заттар уже дайын, достар. Так, енді біз жительдерге жұмыс істеуіміз керекпіз. Кімге ғашық болып жүрміз? Короче, достар, мен жительдерге жұмыс істеймін. Бірінші үй таңдаймын, содан кейін келе. Достар, онда лайктарыңды басыңдар, мен видеоны аяқтайтын боламын.